Құрметті отандастар, достар, 2023 жыл біздің халық үшін өте ауыр жыл болды. Көп адамдар өз жақындары мен туыстарынан айырылды. Миллиондаған адамдар жұмыссыз қалды. Кедейлік кең етек жайды. Коронавирус індеті елдегі жүйеленген проблемалардың бетін ашты. Елімізде медицина мен білім беру саласының ең төменгі деңгейде екенін көрсетті. Халық қиналып отырғанда, көмектесудің орнына бұл режим ұрлығын тоқтатпады. Кәсіпкерлерге қысым жасап, белсенділерді қудалауды күшейтті. Халықтың жағдайын одан ары қиындатып, мағынасыз шешімдер қабылдап жатыр. Көп адамдар өзінің проблемасын өзі ғана шешуге мәжбүр екенін түсінді. Режим тек кедергі жасауда. Бірақ біз білеміз, Қазақстанның дамыған ел болуға мүмкіншілігі жеткілікті екенін. Біз дарынды еңбекқор халықпыз. Біздің жер байлыққа толы. Елімізді Назарбаевтың режимінен азат етеміз. Қазақстан саяси өзгерістерге бет бұрады. Елдің болашағы өзіміздің қолымызда. Осыны көп адам түсінді. Ел бойынша азаматтар бас біріктіріп, осы режиммен күресуге шықты. Келесі жыл күрес жылы. Біз елімізді даму бағытына бұрамыз. Әр азамат ұрпағының болашағына және еліміз Қазақстан үшін жауапты екенін түсінген кезде, біздің халық бәрін жеңіп шығады. Әр кімнің қосатын үлесі өте маңызды. Өз орталарыңызда белсенді болыңыздар. Сіз көшбасшысыз. Жаңа жылда біз Назарбаев пен оның айналасын қуып шығамыз. 2021 жылды өзгерістің жылы жасаймыз. Келесі жыл біздің жыл. Жаңа жыл құтты болсын. Алға, Қазақстан!